Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгінгі қарастыратын тақырыбымыз модульді теңсіздіктерді аралықтар әдісімен шешу, иә? Бұл қандай теңсіздіктерде осы әдісті қолданамыз? Жалпы естеріңізде болсын, бұл аралықтар әдісі модуль теңсіздіктерді шешетін универсал әдіс деп аталады. Универсал әдіс. Бұны кез келген теңсіздікті осы әдіспен шығаруға болады. Бірақ біз бұл әдісті кез келгенде қолдана беретін болсақ, андай кейбір жағдайлар бар да, не істейтін аралықтар әдісімен шығарсаң, көп жолмен шығып кетеді, ал басқа әдіспен оңайырақ деген сияқты. Мысалы, мына бірге келетін болсаңыздар, мынандай бір есеп болған жоқ па сіздерде? Осындай түрде, мынандай түрде деген сияқты. Бұлардың бәрін аралықпен салуға болады, бірақ аралықтан қарағанда жаңағыдай осылай шығарып жіберген. Так. Осылай шығарған жеңілірек, иә? Сол үшін осы әдістерді қолданады. Яғни бұл жерде қарайтын болсақ, бір модуль болғанда. Бір модуль болғанда осы жағдайларды қолдануға болады. Енді бұл әдісті қандай жағдайда көбірек қолданамыз? Яғни екі модуль, иә, теңсіздіктерде екеу, үшеу, төртеу, бесеу көп модуль кездесетін болса, онда бұл мынандай әдіске бағынбайды, иә? Сол үшін біздер аралықтар әдісін қолданамыз. Сіздер теңдеуді шығарған уақытта естеріңізде болса қолданған боларсыздар. Бұл да сол әдіс. Мына жерде мысалмен қарайық. X минус 5, X плюс 5, X минус 1 модульде дейді. Мына жерде міне екі модуль тұр. Бұны аралықпен шығарамыз. Сіздер білетін болсаңыздар, егер бір модуль болса, шатаспасам, анықтама әдісі бойынша шешу деген болды, иә? Модульдің анықтамасы бойынша. Бұл да сол аралық әдісі, просто сіздерде жаңағыдай теңсіздікпен шығарса, жаңа x минус 1 үлкен нөлден, x минус 1 кіші деп екі жүйемен қарастырады ғой, екі аралықпен деген сияқты. Но соны аралыққа салып көрсеттім мен сіздерге. Енді қарастырайық. Теңдеу бойынша қараймыз. Мінекей мынандай алып түбірлерін орналастырдым. Енді осы жерде қараңыздар, балалар. Мына жерде мына нелерді бояйды, боямайды деген нәрсенің не нәрсеге бағынады, иә? Мына боялады, боялмайды деген. Бұл егер мына модуліңіздің түбірі анықталу облысына кіріп тұрса, және анықталу облысына кірсе, не істейсіздер? Бояйсыздар, мынаған қатысы жоқ. Яғни мынау теңсіздігіңізде қатаң болды екен, онда мынау ашық қалады деген емес. Бұған бағынады қандай жағдайда мына боялады, боялмайды, егер мынау түбірлеріңіз мына теңдеусіздіктің несі болса, то есть мына точкаңыз, нүктеңіз теңсіздіктің түбірі болса, яғни түбірі деген, яғни сіз мына нөлге теңестірген уақытта түбірі 1 и минус 5 деген түбірі болып жатырса, онда мына неге бағынады? Аралыққа қазір ондай мен мысал кездестіремін, сол кезде қарастырамыз, иә? Бірінші. Так, мынау бізде 1 минус 5 бұл не істемейді? Түбір болмайды. Түбір бола ма, болмай ма, қазір қараймыз. Не істеймін? Так, таңба қояйын. Так, мында плюс. Ой, бұлай. Жаңа қайттан айта кетейін, түбірі болса деген, иә, мынаған қатысы бар деген. Мына бәрібір түбірі табылғаннан кейін, бәрібір мынау қиылыстырған уақытта не істеп кетеді, жойылып кетуі мүмкін. Сол үшін анықталу облысына кіртіп, все бояуға болады деп істей берсеңіздер болады. Енді бізде 3 аралық шықты, иә? Екінші аралық, үшінші аралық. Осы әр аралықпен ашып теңсіздік шешеміз. Сосын сол шыққан теңсіздігімізді каждый аралықпен қиылыстырамыз. Так, бірінші аралығымыз екеуін минуспен ашамын, яғни минус x плюс 1. Мынау жерге минус қойсам, мына плюс болып кетеді, яғни плюс 2x плюс 10 үлкен 3 плюс x-тен. Так, не болады? X-тер жойылып кетеді. 11 қосып үлкен 3-тен. Мына қарайтын болсақ, бұл теңсіздік дұрыс орындалып тұр деген, иә? Онда шешімі бұның нақты сандар жиыны деген. Енді бұны былай қалдырмаймыз. Не істеймін? Қиылыстырамын немен? Бірінші аралықпен. Бірінші аралығы менде минус 5-ке дейінгі аралық. Ой, не болып кетті? Минус 5-ке дейінгі аралық. Мінекей, минус 5 боялады.
Ал мынау жаңағы немізде кез келген сан. Сол үшін нақты сандар барлық жиын десем, осының бүкіл бойын аламын. Қиылыстырам, шығады -6х-тен -5-ке дейін деген аралық. Келесі екінші аралығым үшін теңсіздік қараймын. Мынау бірінші аралық үшін. Екінші аралығым минуспен плюспен ашамын. Яғни -х плюс 1, плюспен ашсам, -2х минус 10 үлкен 3 плюс х-тен. Бұл не болады екен? Так, мынау -3х болады, мына жаққа жіберемін. 4х болады, кіші 3-ті мына жаққа апарамын. -12, иә? Х кіші 3-те, ой, -3-тен болады, иә? Дұрыс есептедім ба? Иә, дұрыс болу керек. Так, -3-тен кіші деген ол қалай? Мына жерге х-терін жазып кетейік та. -3-тен кіші деген аралық. Бұл енді екінші аралықпен қиылыстырамын. Екінші аралық -5 пен 1-дің арасы. -5 пен 1-дің арасы. Қиылыстырсақ, шығады екен -5 пен 3-дің арасы болады екен. Все дайын. Енді үшінші аралығымызды қараймыз. Үшінші аралығым екеуінде плюспен ашамын. Так, ашамын. Х минус 1, мынау -2х минус 10, 3 плюс х. Так, не болады? Мына х-тер жойылып кетеді. Мынаны ар жаққа жіберемін. 2х кіші болады. Мынаны бер жаққа жіберсем, -11, -14, х кіші -7. Так, -7-ні жазамын. -7-тен кіші. Екінші аралық. Үшінші аралық бұл бізде 1-ден плюс 6-ке дейін. Bir қаяқта, бір мұнда орналасқан, иә? Қиылыстырсақ, бұның қиылысу несі жоқ аралығы. Енді жауабын жазамыз. Бұл же әр аралықтан шыққан жауаптарды біріктіремін ғой, яғни. Менде мынадан жауап бар, міне жауап бар. Мынада жауап жоқ. Мына екеуін біріктірсем, мына жерге қарайтын болсақ, мына -5-те, мына жерде -5 не істеп тұр? Кіріп тұр, иә? Сол үшін бұл аралыққа кіріп кетіп, мен -6-тен 3-ке дейін деп жазамын. Жауабы сонда -6-тен 3-ке дейін болады. Келесі есеп, мынандай есеп, иә? Мына алып тастайын. Бұл жерге де дәл солай аралық сатпен шығарамыз. Ой. Мынау жаңағы есеп қой. Да? Мынандай қылып көрсеткен. -6-тен -3-ке дейін. Мынандай салған байқасаңыздар, иә? Бүйтіп істемей ақ қойыңдар, балалар. Істемей ақ қойыңдар. Мен көрсеткен тек міне осылай аралықтан кейін бірден бірінші, екінші, үшінші деп шығарсаңыздар болады. Так, кеттік. Келесі мынау есеп. Мынау есепте, мына жерде қарайтын болсақ, балалар, 3 минус х деп тұр, иә? Модульдің қасиеті, мына жерде не істеп жүрсем болады, мынаны х минус 3 деп жазбасам болады. Бізге жалпы х-тің алдында оң таңба тұрған ыңғайлы. Сол үшін сіздер егер х-тің сондай үлкендер несінің алдында кейде х квадрат деген болады, иә, алдында минус тұратын болса модульдің ішінде, онда оны плюсқа айналдырып алып жазып алсаңыздар болады. Яғни мен мынаны өзіме ыңғайлап былай жазып аламын. Үлкен 2 плюс х минус 3 деп. Мінекей. Енді барып аралыққа салайық. Аралыққа салам. Мында х минус 2, мында х минус 3. Түбірлері 2 мен 3, иә? Так, 2 мен 3-ті бояйын, боямайын. Оны қалай білем? Анықталу болса, менде -3 плюс х екен. Сондықтан бұл ешқандай несі жоқ, иә? Нөлге теңестіріп жүреді бөлімін деген жағдай емес. Так, мында плюс, минус, минус. Үш аралықпен қараймын. Бірінші аралығым екеуінде минуспен ашамын. -х плюс 2, 2 плюс х. Мына минуспен ашсам, жер плюс болып кетеді, иә? Енді келтірейік, мына жерге 2х, 3х былай, мына жаққа жіберемін, мына екілер кетеді, 3 ана жаққа кетеді. Х кіші 1-ден. Так, 1-ден кіші, және бұл мен қиылыстырамын қай аралықпен? 2-ге дейінгі аралықпен қиылыстырады екенмін. Қиылыстырсам, -6-тен 1-ге дейін деген аралық шығады. Келесі екінші аралығым. Біреуін плюспен, біреуін минуспен. Яғни мынауын плюспен аштым. Мынаны минуспен ашам. Бұны минуспен ашсам, алдындағы минус плюс болып кетеді. Тоже. Так. Бір х жойып жіберейік. Х мына жақта қалады. Мынау -1 болады, ар жаққа +1 болады, -1. Так, -1-ден кіші. Екінші аралық бұл 2-ден 3-ге дейінгі аралық, иә? 2-ден 3-ге дейінгі аралық.
мына жерден уже көріп тұрмын, қиылыспайды, иә? Қиылыспайды. Шешімі жоқ дейміз. Кеттік үшінші аралығымыз. Бәрін екеуінде плюспен ашамын. Яғни x минус 2 үлкен 2 плюс x минус 3 плюс x бола ма? Мына жерге плюспен ашсам, мынау минус өзгермейді, иә? Қалады сол үшін минус 3 плюс x. Так, енді мынау мен мынау кетеді дейміз. Мына жақтан x-ім қалса, мына жер минус 1, ар жаққа плюс 1. Не болып кетті? Екеуі бір нәрсе ашып жібердім ба? Ой-ой-ой, да тұр. Достар, мен мынаумен маған қарап ашады екен ғой, иә? Маған қарап ашамын ғой. Мына плюспен ашсам, минус x плюс 3 болады ғой. Дұрыс па? Мынаны не істеп жатыр екен ғой, кешірім сұраймын. Мынаумен қараймыз. Так, қалғандарын дұрыс аштым ғой, мынаны, окей. Так, мынау бізде алдында плюспен ашсам, онда оны солай минус x. Кеттік, мына x жойдық, мына x ар жаққа жіберемін, мына 2 ар жаққа 4, 7 болады екен. 7-тен плюс x-ке дейін. Дұрыс аштым ба? 7-тен плюс x-ке дейін. Так, 7-тен плюс x-ке дейін жазамын. И 3-тен плюс x-ке дейін, үшінші аралығым, иә? Бұны қиылыстырсам болады екен 7-тен плюс x-ке дейін. Соны енді жауабын жазам. 3-тен теңсіздікті болдық. Мына екеуін біріктіремін. Яғни минус x-тен 1-ге дейін және 7-ден плюс x-ке дейін деген болады екен жауабы дейміз. Мінекей. Қайтадан айтамын, жазбаймыздар, балалар. Келесі, мынандай есеп, иә? Мынанда жазып алайық, ыңғайлап. 1 минус x деп емес, мен бұны x1 минус 1 деп жазам, иә? Азайтылған 3, x плюс 2 модульде, және азайтылған 5 кішінуден. Так, қазір мен осы жерде сіздерге бір нәрсе айтқым келіп тұр. Бұнда аралыққа саламыз, иә? Енді қазір мен былай бірінші салайын. Так, x минус 1, x плюс 2 минус 2, 1. Ой-ой-ой-ой. Так, бояйым, иә? Бояйым ба, боямайым ба? Анықтау осына кіріп тұр, сондықтан бояй берейік. Потом кір не істеп жатса, түбір шығып кетіп жатса, қиылыстырғанда бәрібір боялмай қалады ғой, иә? Так, мына жер плюс, минус, минус, мұнда. Енді қараңыздар, балалар. Мына жерде қазір бізде 3 не шығады? 3 теңсіздік. 3 теңсіздіктің каждыйын осы аралықтармен қиылыстырамыз, иә? Мен сіздерге бұны мынандай нәрсе айтқым келіп тұр, бірақ бұны сіздер абайлап қолдануларыңыз керек. Жеңілірек жолын айтқым келіп тұр, но абайлап қолдану керек. Қалай? Мына жерде қараңыздар. Не тұр? 0 тұр, иә? Бұны интервалдар әдісімен шығарсам, яғни каждый нөлдерін тапсам, түбірлерін. Каждый жақшаның нөлдерін тауып, и сан үстіне орналастырып, түбірлер неше рет кездесті деп жаңа парашют дегендерін қойып істесем. Сөйтіп істеймін. Бірінші жақшаны нөлге теңестіріп алайын, иә? Минус 3 тең нөлге. Бұның түбірі не болады? X минус 1 модульде тең 3-ке болса, онда x-ім болады екен. Так, бұл жерге қай жағдайда 3 болады? Мынау егер 4 болса, сосын минус 2 болса. Так, келесі екінші жақшаны нөлге теңестіремін. Минус 5 тең 0, иә? Бұл жерден x плюс 2 тең 5-ке болады. X-ім тең 2. Так, мына жерден 2 түбір, мына жерге 3 болса, или минус 7 болса, иә? Минус 7 плюс минус 5 дұрыс қой. 5 шығады модульден. Мінекей. Енді қараңыздар, балалар. 4 түбір шықты. 4 түбір. Шыға ма екен, шықпай ма екен? Вроде істеуге болады солай. Так, 4 түбір. Орналастырайық. Минус 7, минус 2, 3, 4. Боямаймыз, себебі бұл сөздерде несі? Түбірлері, иә? Сондықтан бұл жерде таңбаға әсер етеді. Әсер етеді ме? Мынаған қараймыз. Қатаң, сондықтан боямаймыз. Так, бұл түбірлер каждый бір-біреуден бар. Таңба қояйық енді. 4-тен аяқтан 5-ті алайын да орналастырайын. Мына жерге 5-ті қойып шығайық.
бесті қойсам таңбамыз қандай еді? Жерден 4, 4-тен азайтсам 3-ті плюс шығады, иә, мына жерде плюс 1. Мына жерге 5, 2, 7, 7-тен 5, 2 плюс. Плюспен плюсті көйтсем плюс. Все, плюс шығады екен мына жерде. Болды, онда кетеді. Минус. Былай. Бізге керек аралық минус аралық, иә? Мынау және мынау. Ал осындай болу керек. Болмай қалса, онда білмеймін. Бір жерден қате жібердік болады. Онда оны қараймыз, тексеріп. Мынау тез жолы деп ойлағам ғой мен. Кажды 3 теңсіздік шығарып, оны қиылыстырып отқанша деп, иә? Көрейік жауабын. Жауабы минус 7-тен минус 2-ге дейін, 3-тен 4-ке дейін дейді. Бізде жаңа қандай жауап шықты? Минус 7-тен минус 2-ге дейін, 3-тен 4-ке дейін. Мінекей, шықты. Шықты. Бірақ бұны балалар қайтадан айтамын, абайлап қолдану керек, абайлап. Мынандай қылып үш теңсіздікпен мына қараңыздар. Үш аралықпен міне біреу, екіншісі, үшіншісі деп каждыйын шығарып аралықпен, сосын мынандай қылып салып, оны мына нелермен істеп отқанша жаңағыдай қылдырып бүйтіп істеп жүруге болады екен, иә? Кеттік. Келесі. Бірақ бұны кез келгенін істей беруге болмайды. Қайтадан айтамын, балалар мына әдісті кез келгенін істей алмайсыз. Келесі есеп. Мінекей, мына жерге келейік. Мына жерде уже істей алмаймыз. Жаңағы әдісті қолдана алмаймыз. Сол үшін аралықтар әдісін қолданамыз. Бірінші мынаны мен өзіме ыңғайлап жазып алайын, қайтарын, иә? Яғни x үлкеніне тең 2x бөлінген модульде x минус 3 деп жазамын. Все, енді барып аралыққа саламыз. Так, ой, мына жерде модуль ұмытып кеттім ғой. Так, x минус 3. Түбір, вот тұрыңыздар. 0-ды бояйым, иә? 3-ті боямайым, себебі бөлімін мына жерде 0-ге айналдырып жүреді. 0 анықталу осына кіреді, сондықтан бояймын. Так, кеттік, таңба. Плюс, плюс, минус. Мына жақ плюс, минус, минус. 3 теңсіздік шығарайық, кеттік. Біріншісі, екеуінде минуспен ашамын. Мынаны минуспен ашамын. Минус x үлкеніне тең. Мынаны минуспен ашқан уақытта бүйтсем, мына минусты аламын да, мына жерге жіберейін, или мынаған жіберсем болады, иә? Мен бұны былай жіберейін. Минус деп 2x, x минус 3 деп жазамын. Сосын, мына жаққа алып келейін. Минус x деймін да, плюс 2x бөлінген x минус 3 үлкеніне тең 0-ден деп алып келемін. Ортақ бөлімге келтірейік. Минус x квадрат, плюс 3x, плюс 2x. Так, плюс 5x болып кетеді, сразу жаза салайын. Бөлінген x минус 3 үлкеніне тең 0-ден, иә? Так, минус x жақшаны сыртына шығарып жіберсем, жақшаның ішінде x минус 5 қалады, және астында x минус 3 тұрады. Енді мына бір минусты мен жойып жіберейін да, теңсіздік таңбасына ауыстыра салайын, иә? Так, 0, 3, 5 болады түбірлері, 0, 3, 5. Боялады 0 мен 5. 3 бізде боялмайды дейміз. Таңба плюс, минус, плюс, минус. Минус аралықты аламыз. Бұны қиылыстырамын. Бірінші аралығым 0-ге дейінгі аралық. Мына аралықпен қиылыстырсам, минус x-тіктен 0-ге дейін болды, иә? Мына жақты қарастырмаймыз деген. Екінші теңсіздік екінші аралықпен. Плюс пен минуспен ашамын. Тұрады, минусымды мен былай жазайын, иә, тағы да. Так, қосу болады бұл жерде. Ортақ бөлімге келтірем. Так, x квадрат болады. Минус 3x плюс 2x минус x болып кетеді екен, иә? Бұны мен x жақшаны сыртына шығарып жіберіп былай жазып аламын. И аралыққа саламын. Түбірлері, так, 0, 1, 3, 0, 1, 3. 3-ті боямай, 0 мен 1-ті бояймыз дейміз. Плюс, минус, плюс, минус. Бізге керек аралық, плюс аралық. Так, кеттік. Екінші аралық ол менде 0-ден 3-ке дейінгі аралық, иә? Точка, яғдым ба? 0-ден 3-ке дейін. 0-ден 3-ке дейінгі аралық. Қиылыстырғанда алады екенбіз біз 0-ден 1-ге дейінгі аралықты, иә?
Кеттік үшіншісі. Ұзағын-ай. Так, үшіншісі. Екеуін плюспен ашамын. Плюс 2х, х минус 3. Азайту деп алып келем. Мінекей. И ортақ бөлімге келтірем. Х квадрат минус 3х минус 2х ол минус 5х болады. Х жақшаны сыртына шығарамын. Түбірлерін орналастырайын. 0, 3, 5. 0 мен 5-ті бояймыз. Екеуі бір нәрсе шығып кетті. Дұрыс істеп жатырмын ба? Дұрыс емес істеп жатырмын ба? Дұрыс. Бір таңбасын істеп кеткен. Так, кеттік плюс, минус, плюс, минус. Бізге керек аралық, плюс аралық дейміз. Міне. Бұл бізде 3-тен үлкен аралық. 3-тен үлкенмен қиылыстырам. Мына жақпен қиылыстырсам, 5-тен плюс х-ке дейін аралықты алады екен бе бұл жерде? Все. Енді біріктірем. Жауабын жазған кезде біріктірсем. Так, мына жерде мынау 0, 0 не істеп тұрады? Бір кіріп кетеді. Сол үшін минус х-діктен 1-ге дейін деймін. И мынау 5-тен плюс х-ке дейін болады екен. Минус х-тен бітем, 5-тен плюс х-ке дейін. Мінекей. Так. Кеттік. Үшіншісі. Балалар қармай қойық. Сіздер өздеріңіз шығарасыздар деп ойлаймын. Мынаны х минус 2 деп жазып аламыз. Сосын аралыққа саласыңдар. Плюс минус деп. Дәл мынау есеп секілді. Мынау 2 модулі бар. Мынау есеп. Бұны басқа жолмен. Мынау есеп. Сол үшін мен бұл есептен өтіп кетемін. Мынадан өтіп кетем. Тоже өздеріңіз шығарып жауабын не тұр қойып қойдым. Сол емес тексерсеңіздер болады. Мынадан тоже өтіп кетем. Енді мен сіздерге нәбіруден өтіп кетем, мынандайдан өтіп кетем, мінекей. Нәбіру жердегі есептерді көрсетсем деп тұрмын. Сіздерге кейбір үй жұмыстарыңызда бар. Соны қараймыз. Қазір соңына таман сол үй жұмысындағы есептерінде бір шолып шығамыз. Бірінші, нәбір 33-ші есепті қарайық. 33-ті қарайық. Мына жақта не тұр? 0 тұр. Мына жерден бірінші жағдай, нені қарайық. Мына жерде х минус 3 модуль сыртында не тұр? Квадрат, яғни жұп дәреже. Біз білеміз, санның, модульдің жұп дәрежесі болған уақытта оны сол модульді алып тастауға болады деген қасиеті бар оны. Квадратын біз былай жаза аламыз деген. Осы жерде сол қасиетті қолданамыз, яғни мынаны қарапайым жақшаға айналдырамыз. Модульді сөйтіп құтылып кетеміз. Бір модульдің уже құтылдық деген. Сонда жақшаны ашып жазып қалайын, мынаны әдемілеп х квадрат минус 6х. Так, плюс 9, мынаумен плюс 5 болады, минус 4 болғанда. Мынау тұрады. Енді балалар қараңыздар. Мынаны аралықтарға салсаңыздар. Бірінші, екінші аралық деп шығаруға болады. Но мына жерде тоже арасы көбейту тұр. Енді аяқтан 0-ден кішіне дейін деп тұр. Бұны интервалға салып жаңағыдай шығарсақ. Интервалға салсақ. Так, мынаны мен х, так, минус 5, минус 1 дейм ба? Х минус 5, х минус 1 дейм. Мынау модульде минус 5 тұрады. Так, түбірлі. Мынаның түбірі 5, мынаның түбірі 1. И х модуль минус 5-тің түбірі қазір тауып аламыз. Плюс минус 5 болады екен, Біз бұл жерде көретін болсақ, 5 деген түбір, плюс 5 деген түбір 2 рет бар. Қазір орналастырғанда парашют қоюымыз керек болады. Так, минус 5 бірінші, потом 1, сосын бар 5, 5-іміз парашют қоямыз. Так, бәрі боялады. Бояп қояйық. 5-ке парашют қоям. И таңба. Таңбаны жерден бастап алтыны қойсақ. Все, плюс. Минус, плюс, минус, плюс. Бізге керек аралық минус аралық дейміз. Минус аралығымыз міне. И мына жердегі мынау боялып тұр. Сол үшін алам. Сонда, мына бір негізі мынаған қатысы жоқ балалар. Мына жер плюс болып тұрса, боялып тұрса да аласыңдар бұл. Не емес, мынаған қатысы жоқ дегеніміз. Так, кеттік. Ой. Жауабы деймін сонда.
минус 5-тен 1-ге дейін және 5 деген жауап кіреді екен. Мына жерде тоже не істедік? Жазуымызды ықшамдадық, яғни екі теңсіздік шешіп жүрген жоқпыз, бірден былай жазып жібердік. Абайлаңыздар, мынандай жағдайда ғана қолдануға болады нөлдерін тауып деген сияқты. Яғни нөлдің мінекей жауабы, иә. Келесі. Мынау да жерде қарасаңыздар, балалар, мынандай нәрсе тұр. Яғни бұл жерде нөлдерін табуға болады. Иә? Яғни алымын жеке нөлге, бөлімін жеке нөлге. Бірақ, мына қарайтын болсақ, мына нөлге теңестіретін болсам, мына жерде екі не бәрібір аралық әдісі. Сол үшін бәрін бір немен шығарамыз. Яғни бұл жерде 4 модуль бар, онда 5 теңсіздік шығарамыз. 5 теңсіздік. Бұны бірақ немен жазып алсақ, әдемілеп жазып алайық. Біріншіде, яғни мына жерде көріп тұратын болсақ, мынау дегендерді реттеп жазып аламыз. X минус 5 минус X минус 2 X минус 3 тұрады плюс X минус 1 минус 2 үлкен тең нөлден. Ары қарай мынада не жазамыз? Төртеуін жазып шығамыз. X минус 2 X минус 3 X минус 1 таңбалары 1, 2, 3, 5. 1, 2, 3, 5. Так, боялады, боялмайды. Енді осы жерден анықталу облысын ескеруіміз керек. Анықталу облысы бөлімін нөлге теңестіріп, соларды алмаймын түбіріне, иә, боялмайды деп. Бірақ, не істегенше, давайте мына тексеріп шығайық. 1-ді орнына қоямын. 1-ді қойсам, мына жерге минус 2 шығады, мында 1 қоямын, 0, азайту 2. Все 0 шығады екен. 1 уже боялмайды. 2-ні қоямын. Мында 1 шығады, мында 1 шығады. Азайтым 2-ні, все 0. Боялмайды. 3-ті қарайым. 3-ті қойсам, мына жер 0, мына жер 2. Все, 3-те боялмайды екен. Ал 5-ті қояйық. 2, 4, все, 5 боялады. Бөлімін нөлге теңестірген жоқ. Мұнда боялады. Таңба. Так. 2, x минус 2-нікі, мына жерге дейін плюс болады, минус. X минус 3-тікі, мына жерге дейін плюс, мына жерге дейін минус. X плюс минус 1-тікі. Бұлай. Мына қараңыздар. 1, 2, 3, 4, 5 теңдеу шығару керек, иә? 5 теңдеу. Мынаны қазір мен сіздерге несін шығарып қойғам. Каждый теңдеу, сондықтан сразу сол жерден көрсетем, иә? Қараңыздар. Мінекей. Мынандай қылып жазып алдық. Не аралық жаңа таңбалар. Енді қараңдар. Бірінші аралықпен. Бәрін немен ашамыз? Бәрін минуспен, иә, мына жерге. Мынау минуспен ашсам, мына жер плюс болып кетеді. Мынау минуспен ашсам, плюс болып кетеді. Мына жер минус, мына жер минус. Мынандай болады ашқан уақытта. Оны ықшамдасақ, мынандай түрге келеді екен. Сосын мына жақтан қарасақ, мына екінің жақшан сыртына шығарып жіберіп, x азайту 2 дейміз. Сосын 2-ні қысқартып жібердім. Мына жақта 0-ге 2-ге бөліп жібердім. Все 0 қалады. Мына жақта минус 2-ге тоже жақшан сыртына шығарып жіберсек, x минус 1 қалады да. Мына минус 2-ге не істеп жібересіз? Бөліп жібердіңіз. Сол кезде бөліп жіберген уақытта минус қой. Сол үшін теңсіздік таңбасын аяқтан не істеді? Ауысып кетті. Мынандай қылып ықшамдап жазылғаннан кейін интервалға саламыз. Міне түбірі 2 боялды, 1 боялған жоқ, міне ашық тұр. Таңба плюс минус минус аралықты аламыз дейміз. Енді бұны бірінші аралық шешімі 1-ден 2-ге дейін. Бұны мына аралықпен қиылыстырам. Яғни минус x-тен 1-ге дейін қиылыстырсам, бұл жерде қиылысу несі жоқ болады екен. Келесі екіншісін қарайық. Минус плюс дейді. Яғни мына жеріміз минус, мынау минус пен мына жер плюс болып кетеді, мынау минус, и мына жер сол күйінде ашамыз. Ашқан уақытта қараңыздар. Мұнда 2x минус 4 шыққан, алымында бөлімі не істеп кеткен, мынандай қысқарып кеткен. Все, қараңдар, балалар. Бөлімі 0 болды ма? Бітті. Все, бөлім 0 болды, шешімі жоқ деген. Сол үшін бұны тіпті шығарып та қиналмайсыздар. Келесі үшінші аралықпен ашылған екен. Үшінші аралықта алымы да бөлімі де 0, біз білеміз. Бөлім 0 ма? Все. Сол үшін аяқта бізде уже бөлімі 0 болды. Шешімі жоқ тоже. Төртінші аралыққа қарайық. Төртінші теңдеу. Міне төртінші теңдеуді қарайтын болсақ, теңсіздік, то есть мына аралықпен шығардық, иә?
мынандай жағдай шықты, қарасаңыздар. Яғни бұл жерде алымы ғана 0 болып тұр. Алымы ғана 0 болып тұр десе, онда мына жерде мынандай не тұр, былай нәрсе тұр, иә. Сондықтан бұл жерде тек бөлімі 0 болмау керек деген жағдай ғой, 3-ке тең болмау керек, иә. Қалған түбірлердің бәрін аламыз деген. Себебі мына жерде мынандай тең деген белгі тұр. Егер қатаң болса бүйтіп тұрған, онда біз уже шешімі жоқ деп, сразу жоқ деп тастайтын едік, иә. Себебі 0 үлкен 0-ден деген теңсіздік жоқ қой, орын алмайды. Былай тұрса уже мынау теңдік белгі біреу орындалып тұр, сол үшін қабылдайтын едік. Так, сонымен не қылдым? 3-тен басқа түбірлердің бәрі болады дейміз, мінекей. Барлығын алып тұр. Бұл 5-ші аралық үшін. 4-ші аралық. Кешірім өтінемін, 4-ші аралық. 3-тен 5-ке дейін. 3-тен 5-ке дейінгі қиылыстырдық, мынандай нәрсе шығады екен. Келесі 5-ші аралық. Бәрін плюспен аштық. Ашып, мынандай нәрсе шығады. Бұл жерден -2-ні жақшан сыртына шығарып жіберіп, x азайту 5, мында 2-ні шығарып, x азайту 3 деп жазамыз. Екілер қысқарады, минусқа қысқартып жіберсем, теңсіздік таңба мінекей ауысып кетеді, иә. Мынандай нәрсе шығады. Аралыққа салдық, мына жер болады екен. И бұны 5-ші аралық 5-тен плюс x-ке дейін қиылыстырсақ, тек қана 5-тің өзі қиылысып тұр. Сонда жауабын жазған уақытта бәрін біріктіреміз, иә. Мынаны қарайтын болсақ, бірінші, екінші, үшінші мыналардан шешімі жоқ. Енді мынаны біріктіреміз. Біріктірген уақытта уже біліп тұрмыз, 5 мына жақта кіріктіріліп жатыр. Сол үшін жауабын жазамыз 3-тен 5-ке дейін деп. Осындай. Келесі есеп мынандай, x квадрат. Так, бұның шешімін салдым ба, салмадым ба? Бұл аралықпен. Так, мына жер бірінші қарап алайық, балалар. Дискриминантпен тексеріп алайық. Мына жерде күшті бір нәрсе айтайын. Егер дискриминант 0-ден кіші болып жатса, мынау бізде әрқашан оң немесе әрқашан теріс дегенді білдіретін еді ғой, иә. Ондай болса, модульді алып тастауға болады. Яғни, мынандай тұрса, қараңыздар, балалар. Мына жер, кажется, дискриминант 0-ден дискриминант 0-ден үлкен болады екен. Дискриминант 0-ден кіші болатын жағдай санайыншы қазір. Айтқан болатын мен сіздерге негізінде, бірақ сонда да тағы айтайын. Мысалы 4x деймін да, плюс мысалы 70 десем, модульденіп тұрады. Мынаны қарасам уже көрініп тұр, иә. Дискриминант 0-ден кіші. И бұл әрқашан оң болады, айтады. Мына жерге қараймыз дедім ғой. Все, онда бұған модуль вообще қажеті жоқ деген. Сондай. Ал егер әрқашан теріс болатын болса, модульді алып тастағанда алдына минус қойып жіберіп ашасыңдар. Мұнда енді мен қараңдар, аша алмаймын. Көріп тұрсаңыздар, себебі бұның түбірі бар. Орналастырамыз, ал салайық. X квадрат. Так, x квадрат минус 3x плюс 2-ні жіктеп жіберейік. Бір қойсам, минус. Так, x минус 2, x минус 1 болады екен. Сосын мұнда x, и мұнда x минус 1. Боялады, боялмайды, қазір қараймыз. Орналастырып алайық. 0, 1, 2. 2 бояла ма? Бөліміне қойсақ. 2. Нормально боялмайды, да? Ой, боялады, кешірім. Бояуға болады. 1-ді қою керек. 1-ді қоям. Все, болады. 0-ді қояйық. Все, нормально. 0 шығып кетпейді, главное, да? Таңба, енді қараңдар, балалар. Мына жерде сіздер всегда сызықтық немен, модульмен қараңыздар. Енді модульдің ішінде квадрат тұрса, мына жерде не болады? Бұны кәдімгі интервалациямен қараймыз. Бұның түбірлері 1 мен 2 ғой. 1 мен 2 болғандықтан мына жерге таңба қойғанда плюс, минус, плюс болады. Яғни мына аралық плюс деген. Бұл енді 2 аралыққа бөлініп тұрғасын, мына жерін мен 0-ге бүйтіп бөлінгесін, жағында плюс бола салады дейміз. Түсінікті деп ойлаймын. Қатты үміттенемін. Мына кәдімгі теңсіздік шешіп жатыр, что балалар 3 аралық шықты деген ғой, былай. Мінекей. Былай деген ғой. Плюс, минус, плюс дейміз, иә. Сол бөлшектер не істеген уақытта мына жерден. Мынау енді 2 аралыққа бөлініп кетті, сол үшін плюсті мен мына жерге былай жазып жіберемін. Так, кеттік x үшін. Мынау плюс, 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 минус. Мынау үшін. Мінекей. 1, 2, 3, 4 теңсіздік шығарамыз. И каждыймен қиылыстырамыз. Бұны мен
вроде тоже істеп қойдым. Қазір қарайық. Мінекей мынандай алып істелінген, иә, жаңа таңбалармен. И бірінші аралықпен плюс минус деп ашылған. Мына жерде қарайтын болсаңыздар, мынандай нәрсе шыққан. Вот осы жерде қараңдар. Минуске сан бөлімін алып тастадым, себебі не істеді? Бөлімінде сан тұрды, иә. Тек жаңа таңбаны не істеген уақытта мынаны минусын қысқартып жібердім, и мынаны минусын қысқартып жібердім, екеуі бірін-бірі жойып жіберді. Сол үшін тегістік таңбасы ауысқан жоқ. Қиылыстырсақ, мынандай нәрсе шығады екен. Екінші аралық. Плюс, минус, иә, яғни мынаны плюспен, минуспен, мына плюспен, минуспен ашытылды, мынандай нәрсе шығады екен. Бұл жерден минусты мына жерден шығарып жіберіп, x минус 1 деп жазсақ, тегістік таңбасы ауысады дейміз. Орналастырамыз аралықтар, интервалдарға салып, и бұны 0-ден 1-ге дейінгі аралық үшін қиылыстырамыз. Мына жерге мына бояу кетті. Қиылыстырған уақытта 0-ден 0,5-ға дейін және 1 деген нәрсе шығады. Келесі үшіншісінде ашамыз, мына аяқ қысқарып кетті, и 1 ғана қалды, бөлімінде все кетіп қалады да, и мынаның өзі қалады. Бұл жерде тоже минусқа көбейтіп жіберіп, теңістік таңбасын істедік, ауыстырып жібердік. Түбірлері 1,5 және 1. Мінекей орналастырылды, аралық таңба қойылады. И бұл 2-ден дұрыс 0-ден 1-ге дейін. Мында 1-ден 2-ге дейінгі аралық. Қиылыстырсақ, шығады, мында 1 кіріп тұр және 1,5-дан 2-ге дейін деген. Келесі 4-ші аралығымыз, 4-ші аралық бәрін плюспен ашсақ, мына жерде сразу андай ол жазып, бәрін плюспен ашқаны, 1-ден қысқартып жіберіп жазылған түрі. Мына жерде мына плюспен, мына бөлімінің ашқаны ғой, сол үшін мына жақта 1 шықты ғой, мына жерде 1 шығады деген, алымы плюспен ашылғанда ол мына жерден алсам болады. Ол міне екінші аралықта. Сол үшін оның алымы міне тұр. Мен просто алымның жерге соны жаза салдым. Қазір жазып отпайық деп, бұл жерден мынандай теңістік қалады. Сосын бұны 1-ден плюс x-ке дейін аралықпен, 4-ші аралықпен қиылыстырған уақытта 1-2-де плюс x-ке дейін. Енді жауаптарын біріктіреміз. Мында мына 0 кіріп тұр, минус x-тіктен 0,5-ға дейін дейміз. Сосын мына 1, мында да бар 1, бұны мен 1 деп жазам. Сосын 1,5, мында 2 кіріп тұр, онда 1,5-нан не емес? Плюс x-тікке дейін дейміз. Все. Есептің жауабы мынандай болады дейміз. Келесі есеп мынандай. X минус не дейді? 3 минус 2x, мына жерде де. Мынаны әдемілеп жазып алайық. Былай плюс 6, x плюс 1, x минус 9-ның кубы үлкенге тең 0-ден. Бұнда балалар аралықтар әдісімен, бірақ модуль тұр, бүйтіп шығарылған. Деп, мына жерден 1,5 деп, осындай бір нәрсе істеп болады. Но, аяқта тағы не тұр? Мындай тұр, и бұл бірақ модуль, сондықтан бұны мен жеке-жеке 0-ге салып, интервалға салсам. Сөйтейін. Ол үшін жеке-жеке 0-дерін тауып аламын. Так, мынаның 0-ін тауып алайық бірінші. X минус мынандай нәрсе шығады, Бұндай модульді теңістікті қалай шығарады, теңдеуді қалай шығаратын едік? Үлкеніне тең 0-ден деймін да, мынандай алып жазбайым ба, Мінекей. Теңдеуді шешейік. Так, біріншісі бізде мына жердің x болып өтеді да, мына аяққа 9 болады екен. Екіншісі мына жердің 3x болады, мына аяққа минус 3 болады. X тең минус 1 болады екен. Так, екеуі де неге кіреді? Мүмкін мәндер жайына сол үшін екеуін де аламын, Так, келесі екінші x плюс 1-дің түбірі бізде болады x тең минус 1 болады екен. Так, x минус 9-ның кубы тең 0, бізде x тең 9-ға. Аяқтан уже 3 түбір, аяқтан 1. Енді санайтын болсақ қараңыздар. Орналастырам ғой, 9 бен минус 1-де, минус 1-ді 9 орналастырам. 9 менде қарасақ, мына жерде 1 бар, и мынау үшеумен 4 9 бар екен.
минус 1 мына жерден біреу шықты, мына жақтан біреу. Оның екеуі бар менде уже. Онда мына жерге мен уже не істеймін? Парашют қоямын. Так, 9-ды боямаймын, иә, бөлімінде тұр себебі. Ал 1 бояймын себебі алымында тұр. Мына жерде мынандай нәрсе бар еще. Так, мына парашют қоямын. Все, таңба кеттік. 9-ны жерге 10-ды алып көрейік. Бұл жерден енді балалар таңбаны угадывать етпейсіңдер, біреу хотя бы орнын істейсіңдер. 10-ды алып көрейік. 10 азайтылған. Так, ондан соң 20 азайту. 17 қосу 6. Мына жердің уже менде теріс сан шығады, иә, минус 1 ма неше шықты? Теріс сан. Мына жерге қоямын. 10-ды қоямын 11, мында 10-ды қоямын. Все, плюс, минус, плюс. Одан минус сан шығады екен. Мына жақ уже минус екен білемін. Минус, плюс, минус, плюс. Бізге керек аралық плюс аралық. Дұрыс істедім ба? Минусты дұрыс алдым ғой, бір. Ой, татыңыздар. Мына жерге де парашют қояды екен ғой. Не істеп отырмын? Мынада да парашют бар екен ғой, 4 рет бар. Так, плюс, минус, плюс, минус. Бізге керек аралық, плюс аралық. Плюс аралық бізде. Мына жер бой алмай тұр, ала алмаймын, иә? Жауап минус 1-дің өзі ғой, қандай тек. Минус 1 болады ма жауабы? Минус 1. Все, мінекей, мынандай қылып шығарасыздар. Негізі аралықпен шығарсаңыздар, тоже осындай жауап шығады. Просто мынау тест қандай ықшамдылығын түрі. Келесі есеп. Келесі мына бөлшектерде бұл есепті интервалға салуға келеді, иә? Жеке-жеке нөлге теңестіріп нәрсе істесек. Минус деймін. 3х минус 8. 2х минус 2-ның квадраты. Х минус 6-ның кубы. Нөлге теңестірейік каждый. Мына жерде уже біреу 2, мынаның түбірі 6 екен біліп тұрмыз. Мына жерді нөлге теңестірейім. 2х минус 3х минус 8 минус 2 тең нөлге. Бұл жерден 3х минус 8 модульде тең болады. 2х минус 2 болады, иә? Модульді ашпастан бұрын мен мынаны мүмкін мәндер жиынын жазып аламын. Енді барып былай жазамын. Деймін және деймін. Так, кеттік. Мына ар жаққа х тең 6, мында х тең 5, 10, 10-ды 5-ке бөлсем 2. Бар. Мына жақта қарасақ уже 2 деген түбірім 2 рет бар, мынаумен 3 рет болады. 2 деген түбірім 3 рет бар. 6 деген түбірімде 1, мынау 3 ретпен 6 деген түбірім 4 рет бар екен. Ал. Так, орналастырам. 2 мен 6, иә? Так, 6-ны боямай, 2-ні бояймыз. 6 деген түбірім менде 4 рет бар, сол үшін жерге парашют қоямын. 2 деген түбірім 3 рет бар, парашют қоймаймын. Енді жерде 7-ні алып орнына қояйық. 7-ні мен тексерейік, 7-ні жерге 14 болады, мұнда 7, 21. 21-ден 8 аламын, 13 па? Азайту 13, азайту 2. Все, мына жақ теріс сан шығады екен. Мына уже оң сан шығатын білемін, иә, себебі квадрат тұр. Мына жаққа 7-ні қоямын, все, плюс. Мұнда мына жақ бізде болады екен, минус. Бастайық. Бізге керек аралық, минус аралық. Жауабы дейін. 2-ден 6-ға дейін, 6-дан плюс шексіздікке дейін болады екен. Жауабы болу керек. Мінекей, осындай. Енді қосымша әдістерде де қандай нелер, мынандай теңсіздіктер берілетін болады. Мысалы, қараңдар, модуль дейді, минус 5-тен үлкен. Мына жерде қарайтын болсақ, модуль деген бұл бізде жаңағыдай теріс емес сан, яғни 0 немесе одан үлкен сан болатындықтан, бұл минус санның әрқашан үлкен болады. Бұда тек ескеру керек нәрсе, мынадан не нәрсе? Анықталу облысы. Сонда тек анықталу облысын ескерсеңіз, все, теңсіздіктің шешімі шығады деген. Главное, мынандай нәрсе болу керек. Біз білеміз, түбір астының іші 0-ден кіші бола алмайды. Сол үшін 0 үлкеніне тең деген теңсіздік шығарса, x үлкеніне тең 2-ден деген шығады. Мынау уже мынаның шешімі деп теңсіздікті айта аламыз. Все, 2-ден үлкен сан қойып, мына жерге не істейтін болсақ, анықтау облысына кіріп тұр, 2-ні жазамыз. И бұл әрқашан минус 5-тен полигон үлкен болады.
екіден кіші сан қойсақ мынау орындалды дегенмен де түбірдің кіші орындалмай қалады, сол үшін шешім болмай қалады, иә. Кеттік келесі жауабын мынандай қыламыз. Келесі мынандай есеп берілген. Мынандай есепке тоже қарап тұрық. Біз білеміз, нөлден бәрі өте үлкен сан шығады, иә. Бірақ тең деген жағдай бар ғой, сол үшін тең деген жағдайды ескеріп алып тастауымыз керек болады. И бұл жерде де анықталу облысын ескеру керек. Анықталу облысы яғни x плюс 3 нөлден үлкенге тең деген жағдайды ескерем. Еще бұл нөлге тең болмау керек, иә, себебі мына жерде алымы нөл болып кетсе, сізде алымы нөл болып кетсе, полностью нөл қылып жібереді ғой. Ал мына жерде нөлден үлкен болу керек деп тұр. Сол үшін нөлге теңестіргенім, мынау нөлге тең болмау керек деген жағдайды қараймын. И бөлім нөлге тең болмау керек. Бөлім не үшін нөлге тең болмау керек? Себебі санды нөлге бөлуге болмайды. Осы ішінен шығарамыз. Ол мінекей. Дұрыс деген ба? Мында біреу жазбаймыз, иә. Мына жақтан байқаймыз не минус 3-тен үлкен, плюс минус 1-ге тең емес, және минус 2-ге тең емес деген нәрсе шығады. Бұның бәрін әдемілеп біріктіріп жазатын болса, дұрыстап мына жаққа келтіріп жазайықшы. Так, минус 3-тен үлкеніне тең дейді. Минус 3 алам. Үлкеніне тең мына жақта. Плюс минус 1-ге тең емес дейді. Ол не деген? Яғни, минус 1 мен 1 ашық қалады, қалған жағдай бәрі деген ғой мына. Үшіншісі минус 2-ге тең емес дейді. Ол деген минус 2-ден басқасының бәрі деген. Все, қиылыстырамыз. Қиылыстырған уақытта шығады екен сонда минус 3-тен мінекей минус 2-ге дейінгі аралық, минус 2-ден минус 1-ге дейінгі аралық мына жерде, және минус 1-ден 1-ге дейінгі аралық, сосын 1-ден плюс 2-ге дейінгі аралық. Мінекей. Келесі есеп. Мынандай есеп. Бұл жерде екеуінде де бірдей болып тұр, иә. Бұны сіздер жаңағы мына бір неге салып жүрсеңіздер болады ғой. Бар емес па бізде, иә? Осыған салып жіберіп шығаратын болсақ, мына жерден ескеретін болсақ, не істеп кетеді? Жойылып кетеді, иә, мыналар бірін-бірі. Жойып жібереді, нөл мынандай нәрсе шығып қалады. Сол үшін бізге тек мынаны ғана қарастырған дұрыс болады. Яғни, ол бізде минус х квадрат минус х плюс 20. Мынандай. Так, мына әдемілеп мына жаққа бәрін жіберсем 2х квадрат. 2х квадрат 2х минус 40. Мынандай шығады екен. Қайтадан жойып жіберсек. Мынандай теңістік. Мына теңістікті шығарамыз. Мына жер жазылып тұр. Х квадрат плюс х минус 20-ны шығарасын деп тұр, иә. Бірден былай айтқан. Мен сіздерге не үшін ондай болғанын көрсетіп жатырмын. Бұл теңістікті шығаратын болсақ, түп жақшаға жіктеп, мынандай неге саламыз, минус 5, 4, ойай, плюс, минус, плюс деп. Ой, мынандай жауабын жаза қояды екенбіз. Келесі есеп. Бұл да тоже сол. Жаңағымен келтіріп істейсіңдер. Х квадрат минус 6х плюс 8 кішіне тең деп қалдырамыз. Екіншісі минус х квадрат плюс 6х минус 8. Мындай. Ой. Не істедім? Мына жер плюс екен ғой, да? Онда мына мен минуспен ашсам. Мына жерден тоже қарайтын болсақ, жойылып кетіп мынандай шығады, иә? Бұл яғни нақты сандар, кез келген нақты сандар жиыны болады. Сол үшін тек қана мынаны шешкен ыңғайлы. Мына жаққа әдемілеп қашанды алып келсек, бір екісін мынаның ар жақ қысын бәрі 2-ге көбейтіліп тұрады ғой, иә? Бұлай істесем, и мына 2-ге жойып жіберем, қысқартып. Мынандай теңістік шешу керек болады. Ол міне тұр. Шешесіздер, мынандай аралық шығады. Бітті. Енді мынау сіздердің үй жұмыстарыңыз, иә, сіздердің үй жұмыстарыңызда кездесетін есептер. Ішінде кейбір жаңа айнымалы деген сияқты түрлі нәрселер бар. Сонымен бір жолып шығайын сіздерге. Мына жерде қарайтын болсам, x минус 5 тұр. Мынаны екі жолмен қарауға болады. X минус 5 модульде аралыққа салып 5-тен плюс минус деп шығарсаңыздар болады. Или мына жерден
нені құрастырып алып x минус 5-тің квадраты дегенді құрастырып модульдің квадратымен ауыстырып айнымалы қылсаңдар болады. Аралықпен шығара беріңдер. Все, айтып қойдым, аралықпен шығарыңдар. Айнымалы енгізбей ақ қойыңдар құрсын. Мына жерде екі модуль тұр екен, үш аралық деген емес. Салған уақытта түбірлері мынаның, иә, 0 мен 4 болады ғой. А мынанікі 5 болады, иә. Бояймыз, кажется. Нормально вроде бы түбірлері жойылып кетпейді. Аха, осы жерде қараңыздар, мынаның таңбасын қойғанда бұл түбірлері мынау ғой, сол үшін таңба плюс, минус, плюс болады да. И бұны жазғанда мына жерімізді 2-ге бөліп жіберіп жазамын, яғни жер плюс, плюс деп жазамын. Так, x минус 5-тің таңбасы. Все, осылай шығарасыңдар, оқушылар. Өйстіп шығарасыздар. И неше аралық шықты жаңа? 4 аралық па, неше болып кетті? Так, мынадан тоже сұрақ жоқ деп ойлаймын. Мынадан тоже, мына жерден x минус 2, x минус 5 деп алып ұмытпайық. Мынау тоже вроде нормально. Бұл жерге бірінші не істесеңіздер болады да, невро модульден құтылып ше. Невро модульден қалай құтылады? Яғни мына бір неге салып жүрсеңіздер, жеке теңсіздік шығады. Сол жеке теңсіздіктен кейін мынау модуль ғана қалады. И сосын мына модульден тұратын мынандай модульден тұратын екі теңсіздік шығарасыздар да, соның жауаптарын сонда қиылыстыра қоясыздар. Так, мынау екі жағын квадраттаймыз, нормально бұл біздерде. Мынау бұл бізде. Мына енді қарайтын болсаңыздар, x минус 2, x плюс 3-тің квадраты болады ғой. Да? Түбір мен квадрат жойылған уақытта мен айттым, x модуль қалу керек деп, иә. Бұл жерде сөйтеді да, мынандай түрге. Әдейі қиындатып қойып қойған ғой, негізі мынандай деген ғой. Минус 18, x плюс 3, x минус 2. Мінекей мынандай. Мынаны сіздер т деп алсаңыздар болады. Біреуін т десеңіз, біреуін т-дан 1 деп алып, бөлек шығарып алып, сосын барып т-ны үлкеніне тең нөлден деген есікке салып жүрсеңіздер болады, иә? Так. Ескеретін мұнда не бар? Айтатын. Жаңағы әдістер бар ғой, мен ана интервалға салып жүрген. Сол интервалға келетін әдістер, міне мынау келеді интервалға. Мынау келеді, мынау келеді. Мынау келмейді. Мынау келмейді. Мынау келеді. И мынау келеді интервалға. Осылар интервалмен шығарыңыздар. Естеріңізде болсын, мына жерде x модулі тұр ғой. Бұл түбірі бір рет деген емес, сыртында модуль тұрса, ол как жұп дәреже деген сияқты ғой. Сол үшін бұның түбірі, бұл жерге парашют қойдым, ұмытпаңыздар, егер сондай түбір бір нәрсе кездесіп жатырса. Вроде болды. Жақсы, сау болыңыздар оқушылар. Мынаны мен келесі сабақта тағы бір көрсетемін. Өздеріңіз дұрыстап қараңыздар. Қайтадан айтамын, мынандай бір рет көрсеткем, шатаспасам. Мынау модульдің өзі тұр. Яғни сіздерде бұл жерде модульдің түбірі теңсіздіктің түбірі болып тұр. Сол үшін бұл парашют қою керек болады. Егер мынандай түбір қайталанып кетсе, онда парашютты алып тастайсыздар. Түсінікті деп ойлаймын. Все, сау болыңыздар оқушылар.